жылыту маусымы басталғалы өңірде төрт өрт жағдай тіркелген қуанышқа орай адам шығыны жоқ осындай келенсі жағдайлардың алдын алу үшін төтенше жағдай басқармасының мамандары сақтық шараларын ұстануға шақырады өрт кезінде қандай шаралар қабылдаған жөн оқыс оқиғалардың алдын алу үшін не істеу керек бұл сауал қалалық әкімдікте талқыланды жылыту маусымы басталғалы өңірде өрт оқиғалары жиілейтіні жасырын емес басты себеп пешті дұрыс орналастырмау балалардың абайсыздығы және қасақана өрт қою былтырдың өзінде жеке тұрғын үй секторларында алпыс бес оқыс оқиға тіркеліп екі адам тілсіз жаудың құрбаны болыпты сондықтан да төтенше жағдай басқармасының мамандары өрт қауіпсіздігі айлығын жүйелі түрде ұйымдастырып тұрады основными причины возникновения пожар в жилом фонде является неосторожное обращение с огнем жыл сайын жылыту маусымы қарсаңында өрт санын азайтып адамдардың қаза болу мен жарақаттануын болдырмау мақсатында өрт қауіпсіздігі айлығы ұйымдастырылады ағымдағы жылы екі кезеңде өткіздік бірінші кезең 15-ші тамыз бен 15-ші қыркүйек аралығында екінші кезең 16-ші қыркүйек пен 15-ші қазан аралығында жүргізілді бұдан бөлек мамандар 2402 тұрғын үйді аралап жұмыстарын жалғастыруда бүгінгі күні қалада 300-ге жуық саяжай үйлері бар онда 800-ге жуық адам тұрат. статистика көрсеткендей жыл сайын өрт оқиғалары осы аумақтарда жиілейді сол себепті де саяжай мен жеке тұрғын үйлерді қос алғанда қатаң бақылауда ұстау керек қала әкімі марат жүндібаев осылай деді каждый год пожары происходят на дачных участках жыл сайын саяжайларда өрт оқиғалары тіркеледі өкінішке орай тілсіз жаудан құрбан болғандар да бар сол себепті де саяжайлардың санын нақтылап тиісті шараларда ұстану керек дабыл қаққыштарды орнатуларыңыз істейіс, бағасы небәрі 5000 мың дегенмен қаншама оқ оқиғаның алдын алуға көмектеседі жылыту маусымы кезінде түтін мұражаларын тазартып тұру маңызды осы мақсатта қалалық әкімдік тарапынан арнайы құрал сатып алынған ағымдағы жылы 84 әлеметтік осал топтағы отбасына арнайы көме көрсетілген Бұлтырын өзінде 177 дабыл қаққыш орнатылған благодаря установленном сигнализаторам ағымдағы жылдың сегінші сәуірінде пештен бөлінетін көмірдің тотығынан датчик іске қосылған дабыл қаққыштың арқасында өткенде көп балалы отбасы аман қалды отбасында жет адам болған оның төртеуі бала сондай қалада газ боландарын пайдаланатын 20 үй бар тұрмыстық тұтынушылардың газ жадықтарын қауіпсіз пайдалану талаптарының сақталуы да назарда жылыту құралдарын тексеріп оны жөндеу жеке үйлерде түтін мен құбырларды тазарту балаларды пешке жолатпау түтінше жағдай басқармасының мамандары оқыс оқиғаларды болдырмау үшін осы сынды қауіпсіздік шараларын естен шығармауды ескертеді жанар ежанова қостанай